Эфирде жаңалықтар. Бүгін қалалық мәслихаттың кезектен тыс 9-шы сессиясы өтті. Депутаттар күн тәртібінде ұсынылған мәселелерді талқылап, қала бюджетіне өзгерістер енгізу жөніндегі шешімді бір ауыздан бекітті. Соның ішінде түнгі жарық бағаналарын қалпына келтіру, қаланы көгалдандыру, мүгедектігі бар адамдардың әлеуметтік ахуалын жақсартуға арналған бағдарламалар бар. Атаулы әлеуметке қосымша 590 миллион 393 бөлініп отыр. Сонымен қатар мүгедек адамдарға гигиеналық құралдар алып беруге 40 миллион 703. Сонымен қатар мына 200 миллион бізге облыстан санитарияға бөліп отыр. Қосымша 60 көшеге санитарияға байланысты қаржы бөлінуде. Қаланың жаңаша кейіптегі келбетіне ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы да аймаққа жасаған сапары аясында оң бағасын берді. Бұл енді өңір халқының ынтымағы мен бірлігінің және сіздер мен біздердің бірлескен еңбегіміздің жемісі деп бағалаймыз. Ел президентінде елге келгенде жаңа айтып отырық бір қатар нысандарды, әлеуметтік нысандарды қатысты барып, соның ішінде мына қаламыздың біраз мәселелерін қарап, жетістіктерін қарап, жақсы бағасын беріп жатыр. Соның ішінде облыс әкімі Нұрбек Машбекұлы да енді қалада ең бір үлкен маңызды мәселені сол жерде көтерілген болатын, сол ел президенті қолдап, мына қаламыздың ыс суымен қамтамасыз етуге сол жобаны әзірлеуге тапсырма берді үкіметке, әкімшілікке. Қазіргі таңда сол үлкен жұмыстарымызды қазір бастап алып отырмыз.